Жазуымызды латын қарпіне көшіру жайы қазір қоғамда қызу талқыланып жүр. Тың өзгеріс түрлі алғы шарттардан туындаған заман талап екен анық. Ал осы жаңа әліпбиімізді қабылдауда ең алдымен тілдік заңдылықтар ескеріліп, емле ережелер сақталуы керек. Алфавит ауыстыруда қазақ тіліне жат дыбыстардан құтылып, қосарлы таңба дыбыстардан арылу керек деп санайды батыс қазақстандық мамандар. Әсіресе кейбір кірме дыбыстардың енуі қазақ тілшіл мамандары ойлантады. Себебі тілден тілге еш уақытта дыбыс енбейді. Бірінші кезекте сөз енеді. Ал дыбыс, жат дыбыс, жат әріптер енбеу керек бізге. Ең алдымен тілдің табиғатын ашатын төл ұлттық әліпби болу керек деген. Мына өзіміздің төл әліпби дыбыстарымызды қалай таңбалаймыз деген мәселеде де әлі де пікір қосатын тұстар бар деп есептеймін. Латын әліпбиін жер шарында 4 миллиардтан астам тұрғын қолданады. Сондықтан әліпби ауыстыру қазақ еліне оң өзгерістер алып келеді дейді көкшетаулық филолог Нұртас Ахат. Ғалым өз басқаратын колледжде латын әліпбиіне көшу дайындығына кіріскен. Мұнда арнайы курс ашылып, онда бірінші және екінші курс студенттерін әлден жаңа графикаға бейімдеу жұмыстары басталған. Қазір туған тіліміздің қасиетін сақтап қалу маңызды. Ал қарап ауыстыру қазақстандықтар үшін аса қатты қиындық тудыра қоймайды дейді ғалым. Ғылым академиясында сирек қолжазбалар қолында 28-ші 40-шы жылдарда аударылған латын тілінде шыққан оқулықтарды біраз таныстым ғылымға байланысты, бірақ бір жерде кездестірмен осы латын графикасына көшкенде қиындық көрдік деген. Мысалы Мұхтар Әуезов атақты Абай жолын ол төте жазумен бастады, латын графикасымен жалғастырды, кириллицамен аяқтады. Бірақ Мұхтардың өзі осы жерде мен қиыншылық көрдім деп айтқан емес.